Экспо көрмесі ресми түрде ашылды. Салтанатқа 20-ға жуық мемлекеттің басшылары мен премьер-министрлері қатысты. Тарихи сәтті көпшілікпен бірге әріптесі Мелдар Бақпаев та тамашалады. 2012 жылы Парижде өткен халықаралық көрмелер бюросы бас ассамблеясының 152-ші сессиясында жаһан жұртының таңдауы Бельгияның Лиежін емес Қазақстанның елордасына түскен еді. Міне, санаулы жылдар ішінде Еуразия кіндігінде бой көтерген арман асқақ астана әлем елдеріне кезекті рет өз әлеуетін паш ете білді. Мұнда алған мемлекет басшыларының барлығы Қазақстанмен етене араласуға мүдделі. Дамудың даңғыл жолындағы елімізбен орайы келгенде ортақ іс бастауға ниеттілердің қатары жыл санап артып келеді. Көздің жауын алатын көрме көшбасшыларға арналған көк кілем. Төрткүл дүние тағатсыздана күтіп отырған шарапат мол шараға арнайы келген мәртебелі меймандарды президент Нұрсұлтан Назарбаев Нұр-Әлем павильонында ыстық ықыласпен қарсы алды. Қараса көз тоймайтын нысанның диаметрі 80 метр, биіктігі 100 метр шар түрінде тұрғызылған. Болашақ энергиясы деп айдар таққан тақырып та кездейсоқ емес. Болашақ энергиясы бұл қазіргі заманның түйткілді шешімдерін шешуге бағытталған кең тақырып болып отыр. Осы ретте тараптар көрменің бар сән салтанатына куә болды. Елбасы әр елден келген әріптестерімен қол алысты, естелік суретке түсті. Әрі қарай Нұрсұлтан Назарбаев меймандармен көрме кешенінің конгресс орталығына бет бұрды. Тараптарға энергетика мен қоршаған ортаны қорғау саласындағы жетістіктер мейлінше кеңінен таныстырылды. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of Kazakhstan, Nursultan Nazarbayev, and the honored guests of the opening ceremony. Тоқтау сұрған дуғол шапалақ мерекелі көңілгі жылған жұртты жадыратып, жайната түсті. Осы орайда ұлт көшбасшысымен қатар әлем елдерінің президенттері және шетелдік делегаттарға тарихи тағылым мол теңгесіз жиыннан болашақ энергиясына қатысты біріге үзінді ұсынылды. Театрландырылған инновациялық шоу бастаманың көрігін қыздырып қана қоймай, келушілердің делебесін қоздырды. Осы орайда ғылыми идеялар мен жаңғыртылған энергияға қаныққан көшбасшылар жиылған жұртқа ресми түрде таныстырылды. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш. Көп күттірме ортаға еліміздің көк байрағы мен халықаралық көрмелер бюросының туы шығарылып, мемлекетіміз бен ұйымның ресми әнұраны шырқалды. Экспо көрмесі тарихының тамыры ғасырлардан сыр шертеді. Халықаралық көрме Лондон, Париж, Брюссель, Чикаго секілді әлемнің әйгілі шаһарларында өткен атап өткен жөн. Кезек Астанаға да келді. Дүниені дүбірге бөлейтін шараға шар тараптың басым бөлігі келгенін көз көрді. Бұрын соңды болып көрмеген теңдес шарада елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мінберден сөз алып, қазақ жеріне арнай келген меймандарға ризашылығын білдірді. ТМД елдері арасында тұңғыш рет өткізіліп отырған экспо көрмесінің біз үшін шоқтығы биік деп атап өтті президент. Себебі халықаралық экспо көрмесі жаңа идеялардың бесігі саналады. Қымбатты қазақстандықтар, құрметті қонақтар, ханымдар мен мырзалар, қонақжай Қазақстанның ел ордасы, әсем Астанаға қош келдіңіздер. Бүгін біздің елімізде ғана емес, дүниежүзілік көрмелер тарихында айтулы күн. Қазір көптен күткен халықаралық Экспо 2017 көрмесінің шымылдығы ашылды. Осы салтанатты мерекемен баршаңызды шын жүрегімнен құттықтаймын. Біз Экспо көрмесін ТМД және Шығыс Еуропа елдері арасында тұңғыш рет өткізгелі отырмыз. Сөйтіп қазақ елінің ордасы айтулы көрмені өткізген әлемдегі 35 қана қаланың қатарына қосылды. Тәуелсіз Қазақстанның символы Астана нағыз 21-ші ғасыр қаласы ретінде жаңа қырынан танылатын болады. Көрмеге әлемнің 115 мемлекеті 22 халықаралық ұйымы қатысады. Экспо осыдан 166 жыл бұрын өткен тұңғыш көрмеден бері әрдайым жаңа идеялардың бесігі болып танылады. Экспо
ғылыми жаңалықтар көрмесі ғана емес, ол барлық елдер мен өркениеттерді жалғайтын алтын көпір. Жүзден астам сәулетті ғимарат бой көтерді. Қалада жаңа әуежай, жаңа темір жол вокзалы пайдалануға берілді. Осының бәрі экспо-дан кейінде елдің орталық игілігіне қызмет ететін болады. Нұрсұлтан Назарбаев мына жаһандану заманында жаңа жетістіктерге қол жеткізбесе болмайтындығын атап өтті. Елбасы Қазақстан қойнау қазба байлыққа толы ел болғанмен жасыл экономиканы жадынан тастамайтын мемлекет екенін паш етті. Осы орайда елбасы еліміздің ең үздік жобалары ұсынылған Нұр Әлем павильонына тоқталып, ұлы дала төріндегі шараны ашық деп жариялады. Вниманию всех посетителей будет представлен главный объект сфера Нұр Әлем, олицетворяющая нашу планету. Каждый ее уровень посвящен определенному виду энергии. Их там 8. Представлена экспозиция «Будущая Астана, столица Казахстана в 2050 году». В основании сферы находится Казахстанский национальный павильон. На экспо представлено более 130 экспозиций стран и международных организаций. Свои проекты демонстрируют и крупные корпоративные участники, такие как компании Shell, Samsung, Citigroup, Siemens, Kazatomprom и другие. В двух тематических павильонах будут представлены эволюция энергетики, ее проблемы в 21 веке, технологические прорывы в данной сфере. Важной составляющей выставки является деловая программа. Будет проведен ряд крупных международных мероприятий, таких как Астанинский экономический форум, Совет иностранных инвесторов, саммит Организации исламского сотрудничества и многие другие. Состоятся национальные дни стран-участниц, тематические мероприятия, множество культурно-развлекательных и спортивных мероприятий. Уверен, выставка придаст новый значимый импульс международному взаимодействию и взаимодействию нашего государства. Қадырлы қауым, осымен халықаралық экспо 2017 көрмесін ашық деп жариялаймын. Санаулы жылдар ішінде таңдай қақтырарлық кешен тұрғыза білген Қазақстан президенті мен үкімет мүшелеріне халықаралық көрмелер бюросының президенті ізгі ілтипатын жеткізді. Мен үшін мынандай керемет көрмеге сіздермен бірге қатысу үлкен абырой. Күллі әлем көз тіккен осы экспо көрме аясында қыруар шаруа атқарылғанын атап өткен жөн. Экспо көрмесі дүние жүзі халқы тарапынан қызығушылық танытатынан бірегей оқиға. Дамудың даңғыл жолына түскен қазақ еліне бұл жолы дүние жүзінің сарапшылары жиналады. 93 күн бойы шараға келушілер болашақ энергиясының қауқарына куә болады. Бұл ретте бізге осындай алаң ұсынып отырған Астанаға және Қазақстан президентіне кезекті рет алғысымды білдіріп, баршаларыңызға сәттілік тілеймін. Халықаралық экспо көрмесінің ашылу салтанаты әрі қарай мерекелік бағдарламаға ұласты. Бұл ретте көрме кешені алаңында субұрқақтан түрлі шоумен қатар 6000 адамға арналған амфитеатрда арнайы жасыл технологиялардың бар қауқарын паш ететін қойылым ұйымдастырылды. Бұл ретте Нұр Әлем павильоны ғимаратының сырты сфералық лазерлық шоуға бөленіп, оның соңы салтанатты отшашуға ұласты. 115 мемлекет пен 22 халықаралық ұйым қатысатын халықаралық көрменің есігі келемдеушілерге 10 қыркүйекке дейін айқарашы. Елдар Бақпаев, Жанзақ Бұранбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24, Астана.